тілдегі авторлық құқық және плагиат мәселелері. Жалпы авторлық құқық деген не, плагиат деген ұғым туралы танысамыз бүгінгі сабақта. Бұл жерде өздеріңіз ойланып көрсеңіздер, авторлық құқық деген нәрсе қандай мағынаны білдіретін. Яғни белгілі бір мағынаны білдіріп тұр. Және плагиат деген ұғым бұл сөзбен ертеректе кездеспесеңіздер, соның не екенін бүгінгі сабақта түсініп үйренеміз. Жалпы бұрынғы уақытта кітаптарды қолмен жазып және баспаға беріп шығаратын болған білеміз. Ал қазіргі кезде кез келген ақпарат электронды түрде болады, яғни цифрлық технологиялардың дамуы, интернет желісінің ұлғаюы, осылардың барлығы қолданушылар үшін өте кең мүмкіншіліктерді берді. Яғни біз кез келген ақпаратты интернетті ашып көре аламыз, мысалға фильмдерді қарай аламыз, немесе қандай да бір музыкалар тыңдай аламыз, немесе сол сияқты көптеген мысалға компьютердің программалары болады, мысалға ақылы түрде сататын программаларды біз тегін белгілі бір сайттардан ала аламыз. Бұлардың барлығы, мысалға, дерлік авторлық құқықты бұзу деп аталмайды, бірақ та дегенмен, мысалға, біз белгілі бір сатылатын бағдарламаны тегін өзімізге қондырып алатын болса, белгілі бір сайттан, ол жерде, яғни, жасаған адамның авторлық құқығын бұзу арқылы белгілі бір сайт қызметкерлері ол бағдарламаны тегін шығарып қойған білдіреді. Сол сияқты мысалға кез келген ақпаратты біреудің ақпаратын екінші бір адам көшіріп алып, соны қолдана береді. Мысалға мақала дейді, қандай да бір, немесе интернеттегі ойындар, біздің өзіміздің білетін компьютерлік ойындарды. Осының барлығын адамдар мысалға тегін қолданатын болса, ол деген яғни авторлық құқықты бұзу болып табылады. Міндетті түрде интернеттен алған ақпаратты біріншіден авторына сілтеме жасау арқылы қолдану рұқсат етілген дұрысында. Бірақ көп жағдайда адамдар оны ұмытып кетіп жатады және немесе просто өзі қолданбайды. Жалпы авторлық құқық дегеніміз не? Авторлық құқықпен қорғалған автордың туындыларын қайта шығаруға немесе басқалардың пайдалануына рұқсат беру құқығы. Яғни сіз бір нәрсе ойлап таптық дейік. Сол ойлап тапқан нәрсеңізді басқа біреулер көшіріп алып қайтадан қолданбас үшін сізде осы өндірген, яғни өзіңіз ойлап тапқан нәрсеге ол бағдарлама болуы мүмкін, ол бір мақала болуы мүмкін, өзіңіз ізденіп әр сайттардан ақпарат жинап қорытындылап өз сөзіңізбен жазған мақала деген, осындай нәрселерді алдын ала қорғап қойыңызға болады. Яғни мен жазған нәрсе, мен ойлап жасап шығарған бағдарлама деген сияқты, осы бағдарламаны басқа біреу көшірсе немесе қолданса, яғни қолданысқа болады, яғни сіз сатсаңыз немесе сіз рұқсат етсеңіз, ал басқа уақытта қолдануға рұқсаты жоқ, яғни мүмкіншілігі жоқ. Міне осындай заттарға, өзіңіз жасап шығарған нәрсеге егер сіз басқа біреудің қолдануына рұқсат бермесеңіз, онда сіз авторлық құқық арқылы осыны қорғап қойыңыз керек. Яғни сіз жазған мақаланы екінші, мысалға, Айдос деген бала бір бағдарлама ойлап тапты деп, оны Елдос деген келесі бала қолдануына мүмкіншілігі жоқ, өйткені Айдос оны авторлық құқықпен қорғап қойды. Айдос егер де Елдосқа рұқсат берсе ғана, Елдос оны материалды, яғни мақаланы ма, жаңағы ойлап тапқан бағдарламаны ма қолдануын Елдостың авторлық құқығын бұзатса, сол үшін жауапты болады. Міне осындай нәрселерді біз авторлық құқық деп айтамыз, және жалпы авторлық құқықпен қорғалатын туындылар бар, оларға не жатады. Мысалға көріп тұрғандарыңыздай, мақала, мен айтқандай, жаңағы кез келген мақала. Егер оны біреу өзі ойлап тауып жазып шығарса, біреудікін емес. Және ғылымдегі ақпараттың барлығы тек сіздің мәліметтеріңіз, сіз өзіңіз жинақтап шығарған нәрсе болса. Компьютерлік бағдарламалар жатады. Әдеби шығарма. Әдеби шығарма дегеніңіз, мысалға, сіз біз әңгіме ойлап таптыңыз, ол әңгімеңіз өте қызық, және оны сіз ешкімнің сіздің құқығыңызды бұзып қолданғанын қаламайсыз. Яғни олай болса, оны авторлық құқықтың қорғап қойыңызға болады. Көркем өнер туындылары жатады, архитектуралық сызбалар,
не екенін білесіздер деп ойлаймын иә. Әннің сөзі мен музыкасы, мысалға сіз сіздің шығармашылық туындыларыңыз бар, иә? Сіз өзіңіз суырып салма ойдан ән өлең құрай саласыз, иә? Соның сөздері жазылған, немесе оған ән ойлап таптыңыз музыкасын. Ол да яғни авторлық құқықпен қорғалатын нәрсеге жатады. Бір пьеса сценарий ойлап тапсаңыз, немесе кинофильм түсірсеңіз, немесе мультфильм түсірсеңіз, қандай да бір фотосуреттер, иә, мысалға сіз өте мақты фотографсыз, өзіңіз жай сурет түсіресіз, әдемі, жақсы, сол суреттерді сіз өз фотоаппаратыңызға түсірдіңіз, сіз жасадыңыз, немесе видеосъемкалар жасадыңыз. Міне осындай нәрсенің барлығын авторлық құқықпен қорғап қоюға болады. Мысалға суретіңіз өте ғажап, бірақ басқа біреулер оны қолданғысы келеді. Ал сіз оған авторлық құқық қоясыз да, содан кейін оны басқалар қолдану үшін, мысалға ақылы түрде қолдануға рұқсат етесіз, немесе жалпы вообще ешқандай қолдануға рұқсат бермейсіз дегендей. Міне осындай нәрселерді авторлық құқық деген құқықпен қорғап қоюға мүмкіншілігіңіз бар. Мысалға көбіне болып жатады, біз интернетте жариялаған мақалаларды біреу жазып қойды ма, ашамыз, қараймыз, оқимыз да, көшіріп аламыз да, өзіміз қолдана береміз. Ол деген авторлық құқық қорғалмаған мақалалар, яғни ол шығармаларды, материалдарды басқа біреулердің қолдануына соны жазған автордың қарсы еместігін білдіреді. Яғни біз мысалға кез келген бір нәрсені қолданамыз. Қандай да бір ақпаратты алдық, қолдануға рұқсат етілген. Өйткені интернетте ашық доступ та тұр. Ашық доступ дегеніміз ол кез келген адамға қолдануға мүмкіншілік беретін нәрсе. Кейбір жағдайда болады, сіз интернетте мақаланы көшіргіңіз келеді, көшіріп алайын десеңіз, көшірмейді. Бұл деген уже авторлық құқық қорғалған материал. Оны сізге көшіріп алуға рұқсат берілмеген. Не қолдан теріп аласыз өзіңіз қарап оқып отырып, не тағы басқа жағдайда жасайсыз. Түсінікті деп ойлаймын. Енді қараңыздар, әрі қарай бізде плагиат деген сөзбен таныстық, иә, плагиат, орысшада плагиат деп айтады. Яғни осы туралы сәл тоқталып кетсек. Плагиат сөзіне тоқталмас бұрын, жалпы мен айтып өткендей, иә, кез келген біреудің жазған мақаласын, белгілі бір материалды өзіңіз алып, өз атыңыздан жариялайтын жағдайлар болады, иә, мысалға аламызда ақпаратты өзіміз жазып шыққандай қолданып, сосын оны біреуге өткіземіз, мұғалімге мысалға, иә. Тағысын-тағылар. Осындай әрекеттер интернетте көп жасалады. Өйткені интернетте ашық доступта ақпарат көп. Сондықтан адамдар оны ешқандай өзі ойлап шығармай, бірден көшіріп алады да қолдана беретін жағдай болады. Сол жағдайларда бізде көбіне мысалға біз сілтеме қоямыз. Сілтеме деген қай сайттан, қандай жерден алғанымызды көрсетуіміз керек. Мысалға, Mail.ru сайтынан алынды деген сияқты. Немесе авторым мандай деген сияқты осылай сілтеме қойсақ, ол ақпаратты қойған, қолданғанда ешқандай авторлық құқық болмайды. Ал егер де сіз біреудің жасап шығарған, жаңа Айдос жасап шығарған бағдарламаны Елдос өзі алып, мен ойлап шығардым дейтін болса, бұл авторлық құқықты бұзу болып табылады. Тура сол сияқты. Ержан деген бала өзі бір роман ойлап тапты, немесе қысқаша әңгіме ойлап тапты. Өзі ойлап тапты, өз ойынан өзі жасады. Ол Ержанға тиесілі материал. Осы мақаланы, немесе романды, немесе әңгімені жайы, Ержан ойлап тапқан нәрсені Сайран деген бала алып, мен ойлап таптым дейтін болса, міне, осы плагиатқа жатады. Осыны плагиат деп атаймыз. Яғни авторлық құқықты материалын қолдану, ол бізде плагиатқа жатады. Осыны біз плагиат деп атаймыз. Содан кейін қараңыздар, міне мына жерде мынандай белгі тұр. Осындай белгіні қолдану дегеніміз бізде авторлық құқықтың қорғалғанын көрсетеді. Яғни егер бір мақаланың қасында сіз осындай белгіні көретін болсаңыз, бұл ақпараттың авторлық құқықпен қорғалғанын білуіңіз қажет, және ондай нәрселерге сілтеме қою міндетті. Яғни сіз ақпарат алдыңыз ба, қолдандыңыз ба, соған сілтеме қоясыз. Біз осындай нәрселерді авторлық құқықпен қорғалған нәрселер деп айтамыз.
түсініңіздер деп ойлайым. Жалпы біреудің мақаласын, материалын рұқсатсыз қолдану, өзіңіз шығарған етіп жазу, немесе тура сондайғандар өзіңіз қолдану плагиат деп аталады. Жалпы бұл түсінікті сіздер бесінші сыныпта танысқансыздар, өткенсіздер, сондықтан бұл тақырып сіздерге жеңіл және оңай болды деп ойлаймын. Яғни сондықтан естеріңізде болсын үнемі. Егер сіз интернеттен қандай да бір ақпаратты алатын болсаңыз, директі, мақала, немесе жаңағы айтып өткен жоғарыдағы кез келген біреуін алатын болсаңыз, онда міндетті түрде авторына, яғни алған жеріңізге сілтеме жасауыңыз керек. Ол нәрселерді егер сіздер сататын болсаңыздар, немесе одан қандай да бір пайда табатын болсаңыздар, ол үшін міндетті түрде автордың рұқсатын алу керек болады, яғни авторға шығам байланыс жасап, одан рұқсат алып қолдануға мүмкіншіліктеріңіз бар. Ал егер де ешқандай да сіздің оны қолдануға, яғни сатуға тең болуға құқығыңыз болмаса, онда сіз авторлық құқықты бұзған болып жақын табыласыздар. Сондықтан ондай нәрселерді жасамаймыз.